Құрметті көпшілік, 2020 жылдың 4 желтоқсанынан бастап Атажұрт еріктілерінің Алматыдағы офисінде Қытайда туыстары, жақындары қамалған қазақтарға арнап тың жұмыс басталады. Ағылшын және орыс тіліне өте жетік бір қарындасымыз жұмысқа келіп отыр. Екіншісі, бланкі толтыру, арызды графа күйінде қабылдау қайтадан басталады. Екі жаңалық. Үшінші жаңалық, біз бұғанға дейін орыс тілді аудиторияға танымал бола алған жоқпыз. Қанша жарнама беріп орыс тілді жұмыскер іздесек те болмаған еді. Енді орыс тілінде арыз қабылдау бір, орыс тілінде роликтер түсіріледі. Бір немесе бірнеше адамның басындағы тауқыметті жағдайлардың бәрін біріктіріп, орыс тілінде ролик, бейне клиптер жасап, оны орыс тілді аудиторияға жеткіземіз. Ал халықаралық кісілік құқық ұйымдарына арыз жеткізу бұрынғыша жалғаса береді. Хабардар болыңыздар, 2020 жылдың 4 қаңтарынан бастап Атажұрт еріктілеріне келе беріңіздер. Барлық кеңес сұрайтындар, арыз беретіндер, туыстары, туғандар, көршілері, құдасының құдасы, құйрықтың сорпасына дейін қат-қабарсыз кеткендер, немесе Қытайдың консулдық түрмесінде қамалып отырғандар болса, барлықтарыңыздың Атажұрт еріктілеріне келіп арыз берулеріңізге болады.